Ануар, саламатсыз, қош келдіңіз. Саламатсыз. Мені тыңдап келгеніңізге рахмет көп-көп. Жаңа бас Қазақстаннан дедіңіз, е? Аға. Қай өңірдің тумасысыз? Батыс Қазақстан облысы, Қасиетті хан ордасы бар, Бөкей орда ауданы. Сол жақтан келіп отырмын. Руыңыз қандай? Руым Ноғай. Ноғай. Оның ішінде үйсін Ноғай деген сондай руы бар біз жақта. Кіші жүз ғой. Кіші жүз. Отбасында қанша адамсыздар? Үйдің үлкенісіз ба? Отбасымда айта кететін болсам, біздер үйде үш ағайындымыз, өзімнен үлкен әпкем бар, одан кейін кенже қарындасым бар, жалғыз ұл ортаншы. Түсінікті. Творчествоны адам деп айттыңыз, одан бөлек жұмыс істейсіз ба, или қалай? Негізі творчествадан бөлек, былай бос уақытымда көшеде көлік жүргізгенді ұнатамын өзім. Көлікпен қызмет жасаймын. Былайша айтқанда таксовка дейді ғой. Енді лишний расход деген сияқты. Иә, түсінікті. Иә, Ануар, бұрындары сізде шын махаббат болды ма? Ара қатынас? Негізі шындығына келсек, мен жалпы өзім негізі бұрын үйленгенмін. Осыдан бір 2016 жылы үйленгенмін. Қазір жыл жарымдай уақыт болды. Өкінішке орай енді некеміз сәтсіз болып. Неліктен? Қазір енді жолдасым екеуміз екі жақта өмір сүріп отырмыз. Енді ортамызда кішкентай бүлдіршініміз бар, қызымыз бар. Раяна есімді, қазір сол Раяна ғана бізді байланыстырып тұр десем болады. Жасы нешеде? Жасым 31-де. Жоқ, қызыңыздың жасы нешеде? Үшке толады. Үшке толады. Көмектесіп тұрасыз ғой? Әрине, енді қолдан келгенше барып, көмектесіп, керек жарағын әперіп, ойнатып дегендей. Ол кісілер сол жақта ғой? Жоқ, негізі ол кісі осы оңтүстік жақтан, Тараз жақтан, Шудан. Ануар, ажырасу себебі сіздің өткен өміріңізді қазбалау үшін емес, болашақ үшін қажет. Өйткені белгілі бір мәселеде келісе алмай қалдыңыз деген сөз. Болашақта қайталанбау үшін. Енді кешірерсіз, сөзіңізді білсем, әркімнің тағдыры әртүрлі ғой енді. Әркім әрқалай тағдыр жазылады. Может, маңдайым жазған тағдыр солай шығар деп ойлаймын. Енді оны ешкімді кінәлап кінәлап деп жатқан жоқпын. Мысалы, мен қызғаншақпын, үйде отыру керек деген сияқты бір. Немесе ата-анама күтімі жақсы болу керек деген бір талаптар болды ма? Ата-ана енді қанша дегенмен ер бала үшін бірінші орында ғой енді әкесі. Мен енді әйелім жаман адам болған емес, жақсы адам болды, өте керемет адам болды. Арамызда енді мінезіміздің келіспеушілік болды, түсініспеушілік болды. Туындаған. Екеуіңіздің араңызда ғана. Арамызда. Айолым, сұрақтар болса? Сізде болашақ жарыңыздың тоже өнер саласында жүргеніне қалай қарайсыз? Енді өнер адамын өнер адамы түсінеді дейді ғой негізі. Әрине қарсы емеспін енді. Халыққа көрініп, елдің алдында жүріп, жақсы пікірде жүрсе, әрине оған, әрине өзім қолдау білдірмесем қарсы болмаймын. О, керемет, өйткені бізде аяулым биші. Сабақ береді өзі. Жалпы жұмыс істеуге бола ма оған? Енді болашақта көре жатырмыз. Иә, түсінікті. Ойланам дейді ғой. Айолым, басқа сұрақтар болмаса, қашудан сұрайық. Иә, Айгерім. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Енді сізге кінә тартпаймын, бірақ енді ажырасқаныңызға жаңағы той саласы әсер еткен жоқ па? Мысалға, үйге кеш келу, тойдағы биші қыздармен араласуы деген сияқты, араға қыздар түсіп, немесе тойдан кеш келу себеп болған жоқ па? Сөзіңізді ойлайын, негізі мен өзім однолюбпін, былайша орысша айтқанда. Мен еш уақытта әйеліме изменять етіп, ондай болмағанда. Енді айтып отырмын ғой, ол мінезіміз сәйкес келмеді, жаңадай, енді отбасыда неше түрлі жағдайлар болады ғой.
оның бәрін қазбалай беру керек. Сонда мінезіңіз сіздің ауыр болып тұр ма? Әйел адамға қол көтеру деген сияқты болды ма? Жоқ, қол көтерген емеспін. Бауыржан. Ассаламу алейкум. Анвар, саған сұрақ, екеуміз ешқайда кездескен жоқпыз ба? Жалпы өнер саласында. Мен бұл жігіт кіріп келген кезде мына жерде отыр ғой қасшылар. Мына жігіт тамада деп айттым. Тамадасың ба? Енді түрінен көрініп тұр, мықты профессиональный демей ақ қояйық. Енді кішігірім қазақтың тойы көп қой, енді құдалық дейді, сүндет той деген сияқты жүреміз, қызмет жасап. Бірақ кездескен жоқпыз да екеуміз. Бауырымсыз айтсам, мен адамдарды кездестірдім бұл өмірде, бірақ қалмапсыз да есімде. Может, кездескен шығармыз. Кенжебек, қош келдіңіз. Жап жақсы қыз таңдап келіп отырсыз. Жаңа айттыңыз ғой, мінезіміз сыйыспай қалды ана мынау деп, кешірім өтінемін енді. Мен сіздердің болашақтарыңызда бәрі дұрыс болу үшін қойып отырмын бұл сұрақты. Ол не мінез, кімнің мінезі бала, ортада бала болып тұрып айрылысып кететіндей? Бұл сұрақ жай ғана. Енді нақты жауап берсеңіз. Енді әр адамда мінез болады ғой, мінезсіз адам болмайды. Пендеміз де бәріміз. Мен жағымнан да... Бұл сұрақты басқаша қояйықшы. Ажырасуға кім түрткі болды? Мысалы, шешімді кім бірінші қабылдады? Мен қабылдағам. А, сіз? Түсінікті. Ресми мекемеде? Ресми болатын. Түсінікті. Зарина? Ұшып кетейін деп тұр, Зарина. Сұрайын деп едім, дау болып кетпесін, тек қана аяулымның, үміткерінің ойын білгім келіп тұр. Сіз жалпы біздің қыз азаматтық некені қолдайтынын білесіз, егер сізден сұрайын дедім, сіз азаматтық некені қолдайсыз ба? Және сіз нақты ресми түрде үйленіп бірге тұру үшін алдын ала солай азаматтық некеде тұруға қалай қарайсыз? Енді бәрі заң жүзінде болған дұрыс қой негізі. Заң жүзінде. Баян, сұрақ қояйын дедім, саған еркектің өткен өмірі маңызды ма? Қазір бұл кісінің баласы бар ғой. Өткен өмірі маған негізі маңызды. Маңызды дейсің ба? Иә, мен негізі ойлағам, үйленбеген жігіт келсе деп. Өйткені оның ертең баласы бар, ертең мен оған қалай ана боламын біреудің баласына деп негізі солай ойланғам. А бірақ та уақыт өте келе көре жатармыз. Ойымда өзгеретін шығар, егер де жігітті жақсы көріп жатсам. Сізге сұрағым бар, сізге ағай. Ануар. Ой, кешіріңіз. Ағай. Ағай деп қой. Сізге егер де болашақта аяу мен аралар қатынастарын жалғаспай қалса да, егер де болашақта өзіңізбен тағдырлас бір қыз кездессе, баласы бар, соны қабылдай аласыз ба соны өзіңіздің балаңыз ретінде? Әлі кедергі болады ма сізге? Сізге үйленбеген қыз керек пе әлде? Енді сізге қарындас деп айтайын. Баланың кінәсі жоқ қой негізі бұл жерде. Бала деген ол нәресте, ол қабылдай аласыз. Оның кінәсі жоқ қой ол жерде. Әр адамның санасы әртүрлі. Дұрыс, дұрыс, рахмет. Түсінікті. Дәурен. Просто мынандай да, мен өзім енді өгей әкем болған ғой, біреудің баласын қабылдау деген темаға айтып кететін нәрсем бар еді, қоса кететін. Жас кезде иә, білінбеді, ешқандай ештеңке білінбеді. Өсе келе бірақ еркектердің қаны бөлінеді екен да. Біз мысалы арамыз суып, қанымыз бөлік кетті осы жерде сол еркекпен. Кейін екеуміз ақырында шынымды айтсам төбелесіп те қалдық, үйттік те бүйттік. Сосын мен алдым, қойшы дедім, короче өздерің бақытты болыңдар деп кетіп қалған жайым бар. Просто осы қан бөліну дегенге сіз сенесіз ба, сенбейсіз ба, соны білгім келіп тұр да. Мен өзім сенгенде, мен сенемін қан бөліну дегенге. Өйткені адамның, әр адамның қаны әртүрлі ғой. Мысалы үшін сіздікі бірінші топ болуы мүмкін, менікі төртінші топ болуы мүмкін деген сияқты ғой. Ол қан действительно ол рас нәрсе. Жарайды, керемет, аяулым. Байқап көрейік дедің, е? Мүмкін барлық талаптарымды алып тастаймын, ғашық болсам дедің. Көргің келе ме үміткерді? Көрейік ендеше. Шымылдық ашылсын. Аяулым, қалай әсер алғансың?
симпатичный ой. Ау, сымбатты жігіт екен. Иә, сымбатты жігіт. Сырт келет. Сұрақтарың бар ма енді? Көзіне қарап тұрып. Сұрақ қойшы бір. А, сіздер де Батыс Қазақстан жақта қандай салт-дәстүрлер ұстанады? Келінге деген. Бізде енді әр өңірде әртүрлі ғой. Бізде де батыстың өзі үлкен ғой. Мысалы үшін 4 облыс бар. Атырау, Ақтөбе, Орал деген сияқты. Иә. Біз жақтан жалпы Оралда орыс жағына жақын болғаннан кейін біз Россия жақын ғой енді шекарада. Мхм. Сондықтан көбі салттарын орыстан кеткен да. Мына қазақи кішкене азды. Дәстүрді қолдана бермейді. Иә, анда сәлем салу деген сияқты біз жақта жоқ ондай. Иә. Сіздің отбасыңызда жоқ па ондай? Бізде ондай жоқ. Бізде. Бәрі современный десе болады. Иә. Қалың мал бересіздер ме? Қалың мал деген жоқ, ондай жоқ. Ондай жоқ па? Аялым, сендер сұрайсыңдар ма? Енді ата-ананың ақ сүті деген бар ғой бізде. Ананың ақ сүті деген, ақ сүті деген. Иә, сондай болады негізі. Береді десең де болады. Аха. Келісу керек енді. Оған иә, келісуге болады, бірақ енді олардың ата-аналардың шешімі болады ғой негізі. Өзіңіздің сұрағыңыз болса қоя аласыз ба? Әнуар? Енді не сұрақ қойсам болады енді? Өзіңіз жалпы қай жақтан? Сіз ойланыңыз ендеше, дұрыстап. Дәл қазір бізде жарнама көрсек, содан кейін жалғастырамыз.